Қан орталығына келген донорлар бүгін күндегіден өзгеше. Бұл жолы дін өкілдері қан тапсырмақ. Басқалар секілді имамдар да қайырымдылық шарасына қатысып, сауапты істен қалыс-қалысы келмейді. Осы арқылы денсаулығы сыр берген жандарға көмек қолын созбақ. Бауырларымызға көмектескіміз келеді. Екіншіден, бұның сауабынан да біз үміт етеміз. Себебі бауырдың бауырға көмектесуінің өзі де сауап. Садақа дегенде нәрсе дейтін болсақ, садақа бауырыңа күлімсіреп қараудың өзі садақа дейді. Мұндағы мамандардың айтуынша, мұсылмандар діни басқармасының қызметкерлері қан орталығына келіп тұратын тұрақты донорлар. Имамдар жылына екі рет қан тапсыруда әдетке айналдырған. Ал негізінен мұнда күніне 100-ге жуық адам келіп қан тапсырады. Донорлардан алынған қан тобына қарай іріктелінеді. Тіркеуден өткізу барысында донорлыққа жатпайтын тұлғалардың тізімінен тексеріледі. Ол тізімнен өтіп жатса, ары қарап өзінің барлық паспортны данные дейді ғой, жаңағы аты жөні, қай жерде тұратыны, сол жақтың бәрін тіркеліп, ары қарап алғашқы зертханаға барады. Алғашқы зертханада қанның тобы, резус меншігі, жаңағы аялты, кел антигені, гемоглобині тексеріліп, ары қарап дәрігердің тексеруіне барады. Имамдар бұл жолы игі шараны бауырына өмір сыйлы атаумен өткізуде. Айта кетейік, бұл күні дін өкілдері облысы қан орталығынан бөлек аудандағы басқа да бөлімшелерде қан тапсырды. Лаура Нақпызы, Амантай Өлбек, Ербол Махашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.